Интернетте, Инстаграмда жалаңаш қыздың суреті кем дегенде 10 мың лайк жинайды. Қазір көп қыздар ашық-шашық киініп, қалай болса солай, шаштарын жалбыратып, мини юбкаларын киіп, тырысып тұрған киімдерді киіп, көкіректерін, кеуделерін ашып, шаштарын жалбыратып, интернетке, Инстаграмға қойып жатыр. Неғұрлым еркектер көп көрсе екен, неғұрлым адамдар көп лайк жинап басса екен деп, оларға сол лайк жинағаны керек те, как будто бір сауапты жинап қарық болып жатқан адам сияқтанып. Қарындас саған, қарындас маған, қазақтың қанша қыздары дейді ағайын. Қыз деген біздің аналарымыз, әпкелеріміз. Адам жақсы болам десе де, жаман болам десе де өзінің қолында. Қарайтын жігіт ол қарайды. Сен 10 жерден боянып сыланбасаң да, сен 10 жерден суретіңді Инстаграм қоймасаң да, қарайтын жігіт қарайды. Көзі ашық, көкірегі ояу жігіттер. Көкірегі ашық, көзі бояу қыздарға қарамайды. Киетін дұрыс киім болмағандай, қыздар көп тәнін ашқан сорлы адамдай. Көшеде кеудесімен санын ашып, денесін жарнамалап қорланғандай, мың қабат чехол қаптап соткасына, ал өзі жалаңаш жүр оңбағандай. Ұятын қорғаса екен қазақ қызы, ұялы телефонын қорғағандай.